Өзге де мәселелерге келсек, Петропавлдағы ұлттық ұлан әскери академиясының командирі мен 14 курсант қызылша жұқтырды. Қазір науқастардың барлығы ем қабылдап жатыр. Жалпы жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында инфекция жұқтырған 49 адам тіркелген. Қазір аймақта балалар мен медицина қызметкерлерін жаппай иммундау науқаны жүріп жатыр. Желтоқсан айында облысқа қосымша 30 мың доза вакцина жеткізіледі. Ол үшін 93 миллион теңге бөлінген. Бұл екпеге бағынатын инфекциялардың бірі, сондықтан да негізінде бұндай инфекциялар болған кезде карантинға мекемелер жабылмайды. Еліміздің басқа қалаларынан да кеп балалар оқиды. Сондықтан осы бір жағдай әскери институттың курсанттары ішінде тіркелген болатын. Сонымен жанасқандар арасында бүгінгі таңда тағы қосымша 14 жағдай тіркелді. Әлі де күдіктілер бар.